Қазақстан экономикасы өнөсім көрсетуде. Өткен жылдың осындай кезеңмен салыстырғанда биылғы 5 ай ішінде өсім 1,6% болды. Экономик дамының негізгі драйверлері өңдеу өнеркәсібі 7,2% өсім, машина жасау 21,1%, оның ішінде автомобиль жасау 26,4%, және локомотивтер мен вагондарды жасауды өсімі 54,9% болды. Құрылыс компаниялары мен отандық құрылыс материалын өндірушілер тарапынан спекулятивтік әрекеттерге жол бермеу қажет. Жосықсыз өндірушілер мен өнім берушілерге қатысты қатаң шаралар қабылдау қажет. Индустрия министрлігіне, әкімдіктермен және Атамекен кәсіпкерлер палатасымен бірлесіп, құрылыс саласында импорт алмастыру бойынша жоспарлық жобаларды уақытында іске қосуды қамтамасыз етуді тапсырамыз.